Оралда риэлторлар тасынға байланысты пәтер құны қымбаттайма деп алаңдап отыр. Өткені жақында демеушілер көмегімен қала ішінен 2000-нан аса баспана сатып алу жоспарланған. Оларды өзен бойында тұратын отбасыларға бермекші. Шенеуніктер осылайша жыл сайын су басатын аумақтағы үйлердің мәселесін бір жола шешеміз дейді. Үйлердің басым бөлігін қаламыздың құрылыс компанияларының салып жатқан үйлеріне сатып аламыз. Олар көбінесе басым бөлігі ол үйлердің 10-шы шағынаудан, 6-шы, 4-шы қаламыздың орталығы және зашаған кенттерінде. Кей бөлігі, бұл айтқанда, вторичка дейміз, яғни қолданыстағы бар тұрғын жайлардан, соның ішінен біздің азаматтарымыздың үйлеріне сатып алатын боламыз. Тасқыннан зардап шеккендерді баспанамен қамтамасыз ету қазір өңірдегі басты мәселе. Көбісі бүлінген мүлкінің шығыны үшін өтемақы алғанмен үй жайына қатысты толық шешім шықпады. Комиссия су қайтып, құрғаған жерлердегі баспаналарды тексеріп жатыр. Тұруға жарамды деп таныса жөндеуге ақшасын береді. Ал саяжай алапаттарындағы 2500 тұрғынның үйі жарамсыз деп танылып, қазір баратын жерлері жоқ. Оларға үшін жаппай пәтер сатып алып беретін болды. Жергілікті билік құрылыс компанияларымен пәтерлерді сатып алу бойынша келісімге келген. Сондай-ақ риэлторлардың да көмегіне жүгінбекші. Қазірдің өзінде қалада пәтер бағасы қымбаттап жатыр. Біреуден пәтер сатып алу бағасына мемлекет ешбір әсер ете алмайды. Құрылыс компанияларына белгілі бір талаптар қоюға болатын шығар. Ал жекелеп пәтер алуда ондай тыйым жоқ. Қазір сатылымға шығарылған мыңдай нысан бар болса, соның әрбір онынан сатып алушы табылады. Ал енді жаппай сатып алатын кезде сұраныс артып, баға да шарықтайды.